Таңяқшы осын республика, үйіңізгі тынышлық балы телеқараушылар. Біз баслаймыз бұғын ертеңгі эфирімізді. Ем бізім студияда қонақта, халқымыздың шынтысымында өз кеспілерінің ұсталарының бірісі. Әділқал қауының гүлдіз балалар бауының тәрбиелаушысы, саз етекшісі Бейла Назировна Казакова. Хош келдіңіз. Таңяқшы осын, Бейла Назировна. Арусове Асан Аждаутович. Күняқшы осын сізге де. Яқшылық көріңіз. Бұғын сізді студияға шақырғанымыздың бас манесі. Біз өзіміз білгеніңізше, ноғайлар түрк тілі бұрынғы халқылардың бірісі болады. Сөйткен заманда әлі орта өмірлерден алып, бізім халқымыз өзінің бұрынғы сазымын, адабиятымын, маданиятымын, фольклорымын, этнографиясымын кең белгілі. Міне яңларда біз естік, сіз Юлдуз Әділқалық балалар бауында балаларды кішкейден алып, саз дүниесімен айқастыратаныңыз ақында. Ем міне бүгін сіз ярасық домбыралар да, затлар да алып кегес саз алатыларын. Міне соның ақында айтып отырсаңыз екен толысынша. Біз әткеміз өзіміздің қолымызбын. Неге десеңіз, біздің заведующиміз Аляна Купчакова бізге деп айтты, бүгін бізде байрам болақ деді. Сонаға бекару азыренмей керек, қыжырылу бір ше ойланмай керек деді. Соңында менде кедімде бізде бір құлықшы бар, Ливон Мелканян деп. Бек таң адем, бек ару адем, сол маға ярдамасты. Менде айттым, ашы домбыралар етік, тока материал керек деді. Материалда отапты, генішке тақта тауып, мен соны көшіріп, со тақтаға домбырады. Соңында наума кесіп берді соны. Кесіп бергенін соң, соңында адулеп, бояп, ярасықландырып, соның құланып басыладық. Біз басқа домбыраларды таппа боляқ, балар көпті, ну, таваляқ тұмыз оғадыр көп домбыра, неге десе, біреу екеу таппа боляқ, а балар көп. Соның үшін өзіміз еттік, өзіміздің қолымыздан. И со байрамға азырлендік аше. Неге десе, қонақлар көп келдер, абалар, аталар көрген, и баларға да со ярайды. Ярайды. Аперім аңламлы, міне айтып осаңыз екен, сосы саз алатларын қолға алып, сіз балаларға саз дүниесімен таныстыруда қайдай күш саласты балаларға? Міне балалар ойнап, ерлап үйренеділер, қайдай ерларды үйренеділер? Этно стилінде болам сөзат? Ашы, мен көп карлеймен, потому что, неге десеңіз, карлеймен бізде, өзімізде со программамызға кіреді. Вот, соны етеміз біз. Ерлатамыз, байрамлар болса, например, байрам, Наурыз байрам болды. Потом көп семинарлар болады, қонақлар келеді. Сол заманға біз уже әзірлейміз сонды мероприятиелерді, байрамларды. И нетеміз, ерлатамыз балаларды, ноғай тартуларды, ерлатамыз, көрсетеміз. О, білесіз, мен деп айтырем, алдыңғы заманда, міне, біздің атайлар, абайлар шатан заманларда, бұрын заманда, сол заманда үйлерінде, арқым үйінде болған ондай сазылар. Домбыра десеңде, қовыз десеңде, дабыл бас десеңде табыла өреді. Сөйлегі заманда озатлар жоқ. Бар болса да бір-екі адамда. Соның үшін назатларды етіп өзіміздің қолымызбен балаларға көрсетеміз, шалысамыз, соларды үйретеміз. И балаларға да ярайды. Ерларын аңын салсаң, тыңласалар да орға ярайды. Вот. Ерламады сүйелер, ойнамады сүйелер. Яңлардан мен бір ойнысадым домбыраларымын. Орға бек ярады, и соңында прямо бегар өйтіп ойнадылар, күтірісінде ярады, баларға да, нелерге де сөйтіп ойнатамыз. Бетінде соңғы заманларда біз көріп тұрмыз, Қобан яғасында яшайтан ноғайларда, бізім Қарашай Шәкеш Республикасында, домбыра ойылып бар етір. Емді сол еңелісті сіз бек икон құлықты, пайдалы құлықты тесте ойланама, не десе домбырады біз янландырмай әрек, біз өмірден алып, көшпелі халықпыз бұрынғы. Сөйткен заманда ноғайдың яшауы кен ноғай шөлімен, домбырамен, сазбан, қайдам малшылықпан өткен. Міне бұй өнелісті айтып осыңыз екен. Міне сазбан тәрбиелау кішкеден алып балады, балаға незат береді яшауда? Ну, мен сізге деп айтырем, оны кішкей бала кішкелі білмей керек. Неге десе, нау біздің халықтың сазы. О, икон болып өссе, уже өзінің балаларына айтса хабар етіп, нау біздің сазымыз деп, нау мен алдыңлар ойнаған, тартқанлар, қовыз, ерлағанлар деп. Соның үшін мен біліп озаты білмей керек біздің балалар. Неге десе басқа халықларды озат айтылады. Кең белгілі. Аше, олар біледілер ол балалар, басқа халықтың балалар, біздікілерді білмей керек в будущем. Келекті халықтың байлығын сақлап, арқадан арқаға еткеріп бармай керек, солай ма? Аше, арқадан арқаға еткеріп бармай керек, білсінер деп өзінің сазларын.
А мне балалар баунда күндөлүктө кайдай түрлү байрамдар узгарасты. Мне Навруз байрамынан Сабантойдан баска. Мне биз билип узган жылдын караша айында сиз калктардын бирлесүү күнүнө икон байрам узгардыңыз. Эне сол заманда да биз көрдүк балалар колдоруна домбыралар ысылап сизге карап жарасык бийгендердин. Мне сонун акында ашыкласаңыз экен. Аши болгон бизде январда мне күздө День Республики байрам болгон эди. Биз жылдан жылга этемиз он, узгарамыз о байрамды. Со байрамга бала дазырледик балларды. Мен неттим, оюн үйрөттүм, жырлаттым, яталар. Но биз онда салой милеттерди алдык. Карашай милетте болгон, абаза милетте болгон, черкеш, ногай, орус. Олар чыгып балдар сонун көрсөттүлөр. Соордун саз адеттерин. Саз адеттерин, флагларын. Адеттерин көрсөттүлөр аши. Сорун ерін салып мен, олар эссін деп, басқа мүлетін ерларында эссін деп, аңласын деп, со ерларымын шығып көрсеттілер. Міне, енді сізден сұрамас кетаным, сіз яшауда, не мәнемен сайладыңыз тербейл аушырын құлығын? Ол незатпан ерегіңізге еуқты? Есімдеған, атам-анам біряқа кетселер, қонаққа, қайым, құлққа кетселер. Менде кішкі бейвем мен сыңлым бар егізлер ор, Руслан мен Людмила атлары. Соларды ма қалдыратан қалдыратанедлер қарай тұрын арты. Баларды аландырма керекте, сонда ойланамын, анитте ойнатамын, дитте ойнатамын, өзім сон ертатанем, менде бір тақта бар еді. Со тақтаға язып ойнайтанем. Сонда әкемді отырттым да айттым, міне сізде отырыңыз дедім, сөйле саньяқпыз дедім, язяқпыз дедім. И соларды қарлайтанем кішкелей, со язып, тақтада санатып, оқытып, орға да ярайтан еді. И со заманда да ойландым, авам атам басқа аяққа берек пөнелер мені вообще оқуға. Басқа аяққа медик болмаға ярдамасы танелер сона оқыта деп. Мен ойландым, ну, 9-шы класстан сұн, біздің педучилищеге, біздің қалада Черкеске педучилищеге, Умар Хабековтың атымын аталған педучилищеге түстім. Соны құтылдым да, соңында мен бала бауда құлық өткен жоқпын. Мен басында Эркен Шахар поселогында оқытушы болып түстім. Соңында Шавазауына көштім. И Шавазауында да бір 15 жыл құлық өттім мен мектепте оқытушы болып. Соңында уже ма айттылар, тіледілер. Со заманда көшіп қарата, бала бауда да құлық өтіп қарата, әдем кетпейді деп. Соңында көшіп, соңында құлық өтіп қалдым. Ендіксі соңында құлығымды таяратамын. Ярайды, өзімде де көңілім көтеріледі. Балалар да, балалар білесі, мені қараса, даже өзім, например, настроен үйек боса, қайым, сол заманда да балалар аңлайлар озатты. Отырсаң деп қайғылы болып спатым, или, наоборот, күліп кірсең, балалар соны аңлайлар, и сорайлар, сезелер аши. Өзіңізіна, еліңіз ақында айтсаңыз екен, сіз қайдай айылды өскөсіз, қайсауылда туғасыз, неше бала болып өскөсізді? Кішкейден алып ата-анаңыз сізге тәрбие жағынан жоспарларды қайдай низамды әдетті дегендей үйретіп, қайдай мәслихаттар, насихаттар еткенді? Мен сізге деп айтамын, мен өскемін қалада, туғанмын қалада. Ну, атам Тоқтамыстан, авам Балтауынан. Менің атамның авасы қовшы еді өзі. Мен ауылда көп болғанмын. Қалада тұрған үшін каникулға ауылға келетінім. Ана бетте де, мына бетте де тұрғанмын, Балтауында да, Тоқтамыста да. Сонан себеп біраз әдетлерді, қайдам ерларды, қовыс тартуды сүйетанем. Кішкеден алып ерім осыз? Аше, кішкеден алып эстетанем. Бірде ойнатанем артистка болғым келетті, бірде сондай творческий адам мен өзім. Деп өзім қараймын да, неге десеңіз, соңына қатар тартатанеді мені. И соңында уже атам-авам разылығын берген заманда, аше соңында барасыма дегенде барып қараймын деп, оқыдым 4 жыл, и соны тауыстым. И сонымен міне құлық өтеміз. А енді міне сұрама сүйетаным, сіз яшауда еткен сайлауыңызға, бақтыңызға разысы ба? Мен бек разымын, неге десе ұзатма ярайды. Бала міне көзіне қарап, аңлайды да сауай затты. Ор сауай аңлайдылар сенің. Ішкі дүниядың затын? Ішкі дүниядың затын сауай аңлайдылар аше. Мен даже бір кішкей хабар айтайым сізге. Ана елда біздің балалар құтылды да, бала баудан кеттілер. Сол заманда біз байрам еттік орыға. И байрамда аталарда балаларда бар еді, икон байрам болды, ұзғардық балаларды.
сияқа шықтық соңында нелерді еверме көкке, шарларды көкке еверме. И мен тіп қарадымда собаларға, ору жу кететірлерді, уже кетелдір мектепке. И көз ясландым. Сон көз ясландымда, и бір бала келгенде қасыма айтады. Бұл Назировна, еламаңызда, дейді. Неге демен, мен еламаймын демен, мен сүйінемен демен, сіз кетесізді уже мектепке, сіз үшін сүйінемен демен. Аше, мен көрементте көз ясыңыз ағатта, дейді. Сіз қиланмаңыз, дейді, мектеп қасымызда та, дейді, біз раса тұрымыз аруме, дедім ма сөзім. Қонаққа келі тұрек бар. Қонаққа келі тұрек бар. Сөйледі келедір қонаққа. Келіп тұралар, бізді көріп, сау осынар балар аше. Еткеніңді біледілер балар. Бізді де сөйт біледілер. Балаға егілік еткенің, ол оннан артық алалық, емсауаплық ек деп саналады дүниеда. Йолы ашық болады сол адам. Енді сұрама сүйетаным, өзіңіздің түзгін әйеліңіз ақында айтсаңыз екен. Неше бала тәрбиелайсызды? Неше ел болады сіз әйел құрып яшайтанылы? Біз яшаймыз бірге, мен Казаковарға түскемен, яшаймыз 26 ел. Бізде үш бала бар. Екі қызым бір яз. Екон қызым ұжы құлығы деді театрда, актриса болып. Екінші қызымда мене оқуын құтлятыр, и ұлымда 8-ші класта оқиды. Ян досым құлығы өтеді, икон машинмен жүреді, елда ұзаққа кетеді. Вот сонды яшауымыз. Әйел балықларын сақлау үшін, әйелді нәсіплі, ем қуанышлы етер үшін нәзет етпейректі? Бізде өзімізде семьямыз творческий, ор кішкелі сөзатты көріп өскенер балалар бізде. Міне қайнатамнан себеп айтамын, неге десе ор уже со заманда кішкелі көргенлер бізге көп қонақлар келетін еді. Турциядан, Румыниядан, Дагестаннан, ершылар, қовышылар, саз тартатан, ойнайтан, шертетан әдемір, саз шертетан әдемір келетін еді. Соны кішкелі көретін еді балаларды. Айтсаң, қайта айтайым сізге, орыша айтсаң, олар... Созатта тәрбиеланғандар со ма? Тәрбиеланғалар аше. Олар созатқа үйренгенлер, сорды көріп, әдемлерге, әдемлерді көріп үйренгенлер, көп әдемлер. И сорды көре-көре өздерден ғам болар, қайым, мына, воспитание деп айтсақ па? Тәрбиелау. Тәрбиелі болып, өскенлер балаларды, созатларды көріп. Бетінде көрген зат көзде қалар, ескен зат құлақта қалар дейді. Әлі шитаннан алып маңайы қатпаған балалар, сондай яратушылық пен өнершілік пен қарлайын әйелді, Алла үшкір бүгінде сіздің әйеліңіздің сыйы болады. Әперімбек өктемсейміз. Енді айтсаңыз екен, әйелді, қайта айтайым, со қуанышты, әйел елі ұлығын сақлау үшін не зат етпейректі? Міне көп әйелдер айырылады, зат етеді, соман еді. Міне бейіл әйелдің елі деп аталған Россияда. Аше, ну мен айтырым деп озатқа, адемде біраз терпене болмай керек. Аше, бір бірін аңлап яшамай керек, балаларды кішкелі үйретпей керек. Міне үйіңді қади болса, обстановка үйді қади болса, балаларда созатты көріп өседілер. Арылып яшасаң, бір бірінге ару тұрып, бір бірінді аңлап, ярдамласып, созатты көрселер, балалар сенен көрген етелер. Өзі балалар сондықта, зат көрселер соны етелер орып. Сөйтіп өстіресін. Бер әйел, бер құрал деп айтылады, әлбетті әйелді тіл бірлік, татымлық, қуаныш болын әйелге. Міне сіз сол әйелдердің бірісі, Алла шүкір бүгінде сұқланғандай, көрім алғандай әйелдердің. Сау. Енді сұрама сүйеттаным, міне ер арқалы, саз арқалы, әуелді қайды еді тәрбиелау? Ем бүгінде қайда еді? Әуелді сұрайтаным мәнесі, әуелді Алла шүкір міне сіз айтқандай домбыра да затты көп сазалатлары бар еді. Тек екінші көз соңғы жылдарда үйретіліп, мытылып бара жатыр сол байлығымыз. Міне сіз яндандыруыма кәрлейсіз, өзіңіздің сұлыбыңыздан бөліссеңіз екен, теңлестіріп әуелгі жылдарды, енді бүгінгі заманды балалар тартыладылар ма ноғай сазына? Балалар білмейділер, соның үшін таныстырамыз. Көп балалар аңламайдылар, білмейділер ол затты. Мен бала баудақлық өтемен де, онда кішкентай балалар ор білмейділер. Соның үшін біз көрсетіп, мінен домбырады көрсетіп, қайда екенін қолларына сылап қайтып кеткенімізді аңлатамыз. Сұзатыларды көрсетеміз, сылап қолларына ойнасалары да сүйінелдер, онында бір заттай көреділер. Алдыңы балалар әше ор білген бор, не десе орын үйлерінде ондай сазылар болын бор, сөйлегі балалар білмейділер ұзатты. А таныстырсаң ярайды, мінен қолларына да қобыз сылатсаң, қобызда тартып ойнамаға яратадылар. Тартыладылар.
бірдесе таласарлар, мен қовыз тартайым та, дед біреу осы, біреу айтады, мен домбыра шерттейм, дед біреу айтады, маға дауыл басты вер, дейді. Таласатан моментлерді болады балаларды. Балалар бауында, елдіз балалар бауында сізді кішкей ансамбльді әтпе боласыз ма алдыда? Аше, менде көп мұрадылар бар алдыда, уже құлық өткенін сұн бала бауда. Маға Озат ярайды. Яраман болса, мен Озатты құлық өтік тұйым музыканы руководитель болып. Сон үшін алдыда бір мұрадылар бар, Лиана Купчакаваман бірге көп нелеріміз бар алдыда мұрадылар. Сағамыз алдымызға, деветіріміз, деветіріміз, көп байрамлар бар. Міне язлықта Наурыз байрамы дейтік біз. Онсын балаларымызды атқарақ біз қайтпайтаймыз. Міне қайди байрамлар бар, де, міне баратта байрамлар қыста, язлықта, күзде. Бір затты қалдырамаймыз, ол затларды біз етіп барамыз. Балалар сауай затты білмей керек. Қысты да, язды да, күзді де сөйтіп нетеміз, үйретеміз. Аңламлы. Енді айтсаңыз екен, міне саз, жыр арқалы балады әр яқлы тәрбиелама бола ма, ол зат себебін бере ме? Аше береді неге десе, балалар міне домбыран ритмі варта ерласа, уже ойнап движение етсе, ол оны уже құлағында естісе де таныйық оны, білейік оны. Қайтпайтамыз, қанда ойнап басылай вор балады, неге десе, оны ноғай балады, ол келеді бізге, аннан, ұзақтан келеді, біз оны білмей керек, біз естіпей керек, біз көзлерімен көрсе, көзлерінің алдында қалады. Құлақларымын әсі сонда әсілеріне түсіреклерді білемен. Сон үшін көрсетіп тұрамыз, айтып тұрамыз, қарлеп тұрамыз созатыларды. Аперім машала. Енді міне қайдай сағыну етер едіңіз сіз яз тәрбиелаушыларға, яңы білімлендіру тармағында яңы құлық өтіп бастаған адамларға? Яңы яз әуқаға деп айтырым. Сөйлеуі біздің заманда оқытушылар аз бола береді. Неге десе қайым молодежь баравор басқа ерерге, но ол бек керек профессия, бек керек бізге. Не десе, балаларды не просто так үйретпеге, әзірлемеге, школға. Мен деп айтырым яс әуқаға. Оны сайлағаннан сұн, оқытушыға оқыма, бек балады сүймей керек, балаларды бек сүймей керек. Неге дере, сен балады сүймесең, бала оны аңлайды, көзіңден де оқиды оны бала. Балады сүйсең, балады сен сүйеді. Сон үшін көп оқыма керек, көп ұзатты білмей керек, қарлеме ерек, шалыспай ерек. Икон әдемлерді ярдамыла сұрдып білемен. Яс әуқаға айтағым қорқпасынар. Салой ұзатта в процессе опыта барады. Адем оқыған сайын, құлғы өткен сайын көп біле береді. Сон үшін айтағым балады сүймей керек. Балалар сүймей керек, яңлама керек. Ең алдымын балаларға яңаплы бұл мәрек, сүймей керек, сіз айтқандай. Солып, еларыма елады. Енді сізден тағы да сұрама сүйетаным. Міне қайтып ойлана сізді. Адем яшауда етімісті болар үшін незат әтперек? Сіз өзіңізді етімісті адем деп санайсыз ба? Санайман аше. Терпение. Шыдамлық? Адемде шыдамлық болмайырек. Сауай затта бірден болмайды адемде. Адем оқи-оқи, құлық өте-өте-өте үйренеді со затқа. Сон үшін өзімді білемен, ұжы соғадыр ел құлық өтіп, мектепте де құлық өткемен, сөйле бала бауда да құлық өтемен, білемен, что сауай затты да ұжы үйренгемен, аңлайман, құлық өткенімді білемен. Міне айтсаңыз екен, біз әлі кішкей заманда ноғайда бір ару айту бар. Атайлар, абайлар айтатан еді, анадың жүрегі балада, баладың жүрегі далада деп. Бүгінгі анадың екі көзі WhatsApp-та, баладың жүрегі анада. Сіз разысыз ба сол айтумен? Міне балаларға тәрбиелеу жағынан ата-аналар қайтып қарайды? Сөйлеуге шоуда аталар мен аналар деп айтырым, балаларына көп внимание берсе екендер, балаларына қайдан білем ертеңгілер оқыса екен. Мен бала замада мен атайым оқып тұратын едім, ертеңгілер маған сол зат ярайтын еді. Сөйлеуге балаларға деп қарамайды, өйтіп ертеңгілер де ярамайды. Біз міне бала баудада ноғайша айтатамыз, балаларға оқитамыз, переводын етіп міне майқалақай ертеңгі
кайдам созатларды балларга айтамыз да, сөйлөгү ата-аналар этпитан да көремин, окумайтан да көремин эртеңдерди балларга. И балларга да окуп басласаң, балдар аңламайт да тилди, ногайша айтып басасаң, орусча аңлайт да, но ногайша аңламайлар. Сол заманда менин тилегим вообще акалар мына балдарына көп окусунар үйдө балдарга, эртеңдерди окусунар, балдар таанысынар, тилди билсиндер. Неден WhatsApp-тан мани жок. О, көзү да ауыртады. Бала отвлекаться тогда телефона, а та ставан аваста со сонан себе побольше балларна внимание вер, балларды кадыртып, ойнатып, кайдам сузатларды көрсөтсө кенер. Дурус айтас, элбетте бас эсти этпей керек биз туган тилимизди сакламага. Недесе соңку замандарда тилимиздин сол орто өмүрлөрдөн алып келетен асыл байлыгын жоюп баратырбыз. Эми мине сиз бул жөнүндө бек дурус айттыңыз, мине сөйлө, тилди билмесе бала балалар бауында да мектепте де ол айтылган затты да борушту да айта алмас, дерсти да аңламас. Дурус айтасыз, сау болуңуз. Сиз да сау болуңуз. Сау болуңуз. Бүгүн бизге студия келип, эне сүйтүп барып толусунча кабарлаганыңызга жарасып, домбураларды дабылбазда келип, бек өктөмсүйбүз сиздин эттен кулагыңыз менен. Ол элбетте халык үчүн аракеттүүлүк. Алдыда сизге көп жогору жетимиштерди сагынамын. Сау болуңуз. А мен болсам бүгүн телекараучулар, сиздин эсиңизге энди да бир кере салып озайым. Бүгүн биздин студияда конакта Жылдыз балалар баунун саз жетекчиси, халкыбыздын шынтысы менен халк усталарынын бириси Бэйла Назировна Казакова болду. Мен бүгүн сиз менен амандашамын. Жакшылык менен калыңыз.